Атом электр станциясын салу елімізді энергетикалық тәуелділіктен құтқарады. Батыс Қазақстан облысындағы қоғамдық ұйым өкілдері осындай пікірде. Елімізге сенімді және экологиялық таза қуат көздері аса қажет. Экономиканы мол энергия қорынсыз дамыту мүмкін емес. АЭС салу мәселесіне қатысты жалпылтық референдумға қатысып, дауыс беруде әр азаматтың парызы дейді жұртшылық. Атом электр станциясын салу барысындағы жаңағы әңгімелерге мен тұтастай қосылам. Себебі Америкада 97 электр станциясы, Россияда 37 атом электр станциясы, Японияда 17 атом электр станциясы, Қытайда 55, Францияда 56 атом электр станциясы. Бұның барлығы бір ақылсыздықтан жасалып отырған нәрсе емес. Тек қана ауыл партиясы ғана емес, басқа партиялармен бірге бір жеңнен қол шығарып, жаңағы осы мәселені қолдауға тиістіміз. Референдумға толық қатысайық. Әркім өзінің үнін айтсын. Енді әркім конституцияның правасын бойынша айтады ғой ол. Жақ па, қарсы ма деп. Бей тұрғанмен соны егжей тегжейін дұрыстап түсіндіріп, осының қажеттігін, яғни осының пайдасын, осының деген жаңағы мүмкіндіктерін біз жеткізуге біз міндеттіміз және де біз борышымыз деп есептейміз.